Ызыңдаған шыбыннан балдам еткен заман-ай, бай болса да кедейден малдам еткен заман-ай. Жиырмадағы сылқымды шалдам еткен заман-ай, шабан озып жүйріктен алға кеткен заман-ай. Атағасып кейбірдің айға жеткен заман-ай, бұрынғының тәртібі қайда кеткен заман-ай. Елудегі ағаны бойдақ еткен заман-ай, ер тұрманды жүйрікті жайдақ еткен заман-ай. Енесінен келіні шайдам еткен заман-ай, қырыққа кеп қыз әрең байға кеткен заман-ай. Көп адамдар тек байлық ойлап өткен заман-ай, тойымсыздар екі ұртын майлап өткен заман-ай. Мөлдір қайнар бастауға қақтыратын заман-ай, жақынынан сескеніп сақ тұратын заман-ай. Шарананы қоқысқа лақтыратын заман-ай, жас жеткіншек кәріні жақ құратын заман-ай. Ағайын қас қылатын заман-ай, дұшпан болып табалап бас құратын заман-ай. Жақсыдан көп жамандар сап құратын заман-ай, шала жауып нақақтан жаптыратын заман-ай. Күре жолды тар етіп тайғақ қылған заман-ай, алаяқты шақырып айғақ қылған заман-ай. Жомарт қолын жоқшылық байлап тұрған заман-ай, бұлбұл үнсіз қораздар сайрап тұрған заман-ай. Мұның бәрі иманның шоқтығынан қазағым, нәпсі жеңген қарынның тоқтығынан қазағым. Иман кетсе бәрі де кете деген қазағым, қу дүние түбіңе жетеді екен қазағым. Ар мен ұят намысты сақтай білсең қазағым, аманатын бабаның ақтай білсең қазағым. Жақсыларды көргенде шақтай білсең қазағым, бір-біріңді сыртыңнан сатпай жүрсең қазағым. Сақтап қалар бабамның сен ғанасың қазағым, аманат қып қалдырған кең даласың қазағым. Сондықтан да кіргенше көрге басын қазағым, орманы да қорғаны сен боласың қазағым. Сонда ғана мәңгілік ел боласың қазағым, алыптармен алысқан тең боласың қазағым. Босағадан алшаңдап түргізасың қазағым, қарамайды ұяттан жерге басың қазағым. Босағадан алшаңдап түргізасың қазағым, қарамайды ұяттан жерге басың қазағым. Ассаламу алейкум рахметуллахи баракатух. Ағайын туысқандар, ауыл аймақтарыңыз, бала-шағаларыңыз аман ба? Міне мен бүгін тағы да балықтап отырмын. Бүгін 17 маусым. Ана жердәне
балық келе жатыр ма, сондай бір қолыс көрініп тұр. Балық та отыр ағайын туысқандар, міне. Жан-жағыма камералар қойып қойдым. Өзімше түсіріп жатырым шамам келгенше. Мына сол жағындағы бағана біраз қимылдаған. Қазір енді мынау ағыс бар кішірек, сол ағыспенен жүріп жүр қазір. Енді ойлайым, балықтарда су керек. Таңертең сағат 3:30-да тұрғам. 4-ке таман 4-тен кете келдім. Ох, міне әкетіп барады. Әкетті. Міне, әкетті. Аха. Ал ағайын туысқандар. Міне әкетті көре. Ағайын туысқандар, мені құттықтауларыңызға болады. Міне, бірінші табан ұстап алдым. Жаңа, міне, мынадай міне табан. Вот такой рыбку поймал. О, міне. Қазір мынаны қоям екінші камераны. Осындай міне табан ұстап алдым, міне, ағайын туысқандар. Құттықтауларыңызға болады. Бүгін бірінші балық аулап отырған, екінші рет келіп отырмын, иә. Бірақ бірінші рет ұстадым балықты. Кішірек болған анда балық. Міне, енді Құдайға шүкір. Қазір балық аулап отырым, әлі жалғастырып отырым балық аулауды. Бірақ қазір кішкене түрту тоқталып қалды. Мынау оң жақтағы қармаққа жаңа құртын ауыстырдым. Сол жағындағы оны да ауыстырып салып қойдым қайтадан. Солған түскен жаңа. Мынау жапырақтардың астына қарай аздап кәшіл ақтырдым жаңа. Мүмкін енді түсер әлі. Үмітім бар әлі де. Ол уже шағатындардың басқа түрі оянды уже. Жабыса түсетін бір түрі бар. Сол келіп шағып атыр уже. Біз түгелін сона дейміз, неше түрлі ғой енді, соның әр түр. Әне өне балық, мынау кішкене қозғалып айналып жүр енді. Мүмкін әлгі қара балық деген балық болады, сол балық солай түрттеді. Құрттың шетін жеп ақырын татып дегендей. Сондай бір деликатный дейді ғой. Сондай балықтың бір түрі. Соны мүмкін түсіп қалу ғажап емес. Жарайды, ары қарай жалғастырам. Ассалаумағалейкум ағайын туысқандар. Міне тағы да балықта отырым. Мынадай бір қара балық деген ұстап алдым дөкей міне. Мынау өзі қара бұлақтың қара балығы. Міне 1,5 килограммдай болатын шығар өзі. Осындай балық ұстап алдым міне. Міне ағайын туысқандар. Қараңыздар. Балық дегеніңіз бүгін 18-ші. 18-ші бүгін. Міне маусым. Осындай балық ұстадым. Өте жақсы деп ойлаймын бұны. Ал ары қарай жалғастырам.